міне. Скорый вообще кірмейді. Кірмейді демейді. 4 жасар балам үлкен. Көтеріп ана жерге шейін апаруға мәжбүр болдым. Жол құрсайлық тұрғындар үшін жыр болған тақырып. Жаңбыр жауса, жаста, жасамыста балшықты белшеден кешіп жүрміз деп налайды. Таш жолды күте-күте шаршаған құрсайлықтар ақыры бас көтерді. Сөздерінше мәселесін айтып барар жері басар таулар қалмаған. Ары жазып жауапты мамандардың есігін қаққанымен нәтиже шықпапты. Неберелеріміз я жүре алмайды, я тұралым аяқтарым бәрі батпақ. Скорый шақырса келе алмайды. Неберелеріміз ауырып қалады, өзімізде давлениеміз көтеріледі. Оның мына жолымыз мінерге шейін, әнерге шейін ақ не. Ары қарай жол ашпаймыз дейді, жерден там салып жаппақшы жолымызды. Бұл көшеге жуырда Белбұлақ атауы да берілген. Тұрғындар жаңбыр жауса көшеміз мый батпаққа айналып, бұл жолмен адам түгілі көлікте жүре алмайды дейді. Мұғалімдер айтқан екен, мектептің ішіне бөлік аяқ киім ат кесін деп оқушылар. Өйткені біз күз айынан шейін біз кеміз, сол шықа аяқ киім кесін дейміз. Уже жарамсыз болады. Мен қайғы сібіріне оқушылардың аяқ киіміне әпере беремін. Менде мысалы екі оқушы барады мектепке. Ана әпкеде үшеуі барады, ана әпкеде екеуі барады. Әрқайсысына бір-бір аяқ киім запасып беремейміз. Мектепте үйте куртка жоғалып жатыр қазір. Аяқ киімде жоғалмасына кім кепіл? Ал атқа мінерлер жұрт коммуникацияға толық қосылмайынша жол салу тиімсіз екен алға тартады. Сөздеріне сенсе, қазір құрсайда су құбырын жүргізу үшін жер қазылып жатыр. Бұл жоба 2022 жылға өтпелі. Қазір сіздерге жол мәселесін айта кететін болсам, негізінде бірінші кезекте инфрақұрылымдық жүйелер толығымен жүргеннен кейін жаңағыдай асфальт жол салу жұмыстары жүргізіледі. Қазіргі таңда Құрсай шағын ауданы бойынша 282, 283 орам және агрофирма Қарасу елді мекендерінде қалалық энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасы тарапынан мердігер мекеме Ригалит жеңімпаз атанған. Қазіргі таңда сол мердігер мекеме осы әр көшені су қазу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құбырларын тастап. Сіздерге қазір тұрған, осы жерде тұрған көшелердің бәрі техникамен қазылады. Қазылып болғаннан кейін барып уже қайтан қалпына келтіру сол мекеме тарапынан жүргізіледі бәрі Ригалит мекемесі тарапынан. Ол кісілермен жаңағыдай біз хабарласып келіссөзді жүргізіп осы бірінші кезекте ауыз суды жүргізгеннен кейін барып сіздерге шағалтас төсеп береміз. Өркениет игілігіне жармаған жұрт жол мәселесін биылдан қалдырмай шешіп беруді талап етеді. Құрсайлықтардың бас ауруына айналған жол азабы нақты қай уақытта шешілер әзірге белгісіз.